Ақтөбелік кәсіпкер кәсібін кеңейтті. Ол асыл тұқымды ешкі басын көбейтіп, өнім алып отыр. Сүтінен ірімшік пен айран жасап сатады. Ең қызығы, малға қажетті жем шөпті жаңа технологиямен дайындап береді. Шаруашылықта болып, тың жобаны көріп қайтқан тілшіміз тарқатады. Кәсіпкер Мұхамбетәлі Қойшыбаев тың жобасының нәтижесін көрсетіп жүр. Өзім технолог, өзім баптаушымын дейді. Шағын бөлмеде бірнеше саты жасалып, онда 150 ұяшық орналастырылған. Әрғайсына екі елден арпа себілет. Бір аптаның ішінде биіктігі 10 сантиметр болатын көкшөп өсіп шығады. Екі келеден 12 келі мал азығын алады. Баяғыда шет мемлекеттен дамыған нәрсе. Еуропада негізі кеңінен таралған нәрселер. Бұның негізгі аты гидропоника. Қазақстанда онша көп емес, бұны дайындап жатқан да бұл Ақтөбеде біздер дайындап жатқан. Ан азық жеп жатыр мал, өнімді жақсы, сүтті көбейіп жатыр. Несін килограммын весін қосып жатыр. Бұл әдіс әсіресе қыс мезгілінде тиімді. Мал жабық қорада тұрғанда сапалы жем шөп керек дейді шаруа. Тек арпа емес, бидайдан да өнім алуға болады. Ұяшықтарға топырақ салынбайды, тек уақытылы су құйып тұрсаңыз болды. Шаруашылықта 100-ден астам ешкі бар, оның 60-ы аналық мал. Қыстан төлдеп шыққаны қазір тәулігіне 1,5 литр сүт береді. Шаруаның алдағы жоспары жайылым жерді кеңейтіп, мал басын көбейту. Бұл орайда кәсіпкерлік палатысы қолдау танытпақ. 3000 гектардай жайылымды жер сұрап жатыр. Малдың басын көбейту үшін сол 3000 гектар бойынша біздер сол қала әкіміне хат жолдағанбыз, қолдау хат. Екі сұрақтың бірі сол қарауда, екінші сұрақ жаңа мына хозяйствоға олар газ тартқысы келіп отыр. Производственный отделдің жаңа мамандарымен сөйлесіп, хабарласып, газ жұмыс жалғасуда. Қожалықта 60-қа тарта ірі қара бар. Бордақылау алаңдарында семіртілген малдың өнімін қала базарларына шығарады. Облыс орталығына тиіп тұрған ауылда мал шаруашылығын дамытуға мүмкіндік мол. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе 24 KZ.